Байқоңыр ғарыш алаңы әлемдегі тұңғыш әрі ең ірі ғарыш айлағы болып табылады. Аумағы 6717 шаршы шақырымнан асады. Ұзындығы солтүстіктен оңтүстікке 75 шаршы, батыстан шығысқа дейін 90 шақырымға жуықтайды. Байқоңыр ғарыш айлағының іргесі 1955 жылы қаланған. Ғарыш алаңы Қызылорда облысы Қармақшы ауданының аумағында орналасқан. Ғарыш айлағының Байқоңыр қаласы аумағынан салынуының да өзіндік себебі бар. Бірінші кезекте ғарыш алаңы орналасқан аумақты елді мекендерден қашық орналасуы, экватор жазығына жақындығы, ракетаның ұшырылуы мен ғарыштық объектілерінің қонуының қолайлылығы сынды факторлер себеп болған. Байқоңыр ғарыш айлағынан зымырандардың ұшуы және Арал теңізінен Камчатка түбегіне дейін созылып жатыр. Ғарыш кешенінен тұңғыш рет жердің жасанды серігі 1957 жылы 4 қазанда сәтті ұшырылды. 1961 жылдың 12 сәуірінде адамзат тарихында алғаш рет Юрий Гагарин Восток кемесімен ғарышқа ұшты. Әр жылдары Байқоңырдан Восток, Восход, Союз, Прогресс ғарыш кемелері, Салют, Мир орбиталық станциялары, байланыс мақсаты үшін пайдаланылатын Протон, Прогноз зонд ракеталары, Молния, Экран, Горизонт, Метеор, Радуга секілді метеорологиялық бақылаулар жүргізуге арналған құрылғылар ұшырылды. 1991 жылдың 2 қазанында Байқоңыр айлағынан тұңғыш қазақ ғарышкері Тоқтар Әубәкіров Союз Т-13 ғарыш кемесімен ғарышқа көтерілді. 1994-1998 жылдары Ресеймен бірлескен бағдарлама бойынша қазақ ғарышкері Талғат Мұсабаев ғарышта 2 рет болды. Ал 2015 жылдың 2 қыркүйегінде 3 қазақ ғарышкері Айдын Айымбетов Байқоңырдан көкке көтерілді. Қазіргі таңда ғарыш айлағына қарасты Байқоңыр қаласында 57441 халық тұрады. Оның ішінде 40615 адамы Қазақстан Республикасының азаматтары болса, 15507 адам Ресей Федерациясының үлесіне тиесілі. Ал қалған 1319 адам басқа мемлекеттердің азаматтығына ие. Айлақта 9 ұшу кешені ғарыш аппараттары мен зымыран тасығыштарды құрастырып, сынақтан өткізілетін 11 ғимарат, ғарыш аппараттары мен екпінді блоктарға отын және сығылған газды құюға арналған 3 станция, 2 аэродром және өлшеу кешені бар. Достар, бұл шығарылым сіздерге ұнаса, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыз.